Вакцинацияның баяу қарқына бүгін тағы сынның астында қалды. Бұл жолы мәжіліс депутаттарының тарапынан. Олар денсаулық сақтау министрлігі вакцина алғандар дұрыс саналмай жатыр дейді. Өйткені препараттың екі компонентін алған адамды ғана вакцинацияланған деуге болады. Ал олардың саны небәрі 400 мың. Ол олма Жамбыл облысындағы екпе өндіретін зауыттың құрылысына қай министрліктің жауапты екенінде анықтай алмай дал болды депутаттар. Төменгі палатада да қызу талқылауда тілшіміз Саят Ермек тыңдады. Давайте не будем людям голову морочить. Две вакцинации, значит, две вакцинации надо проходить. Халықтың басын қатырмаңдар. Депутаттардың талабы ковидке қарсы екпе алғандардың есебін дұрыс жүргізу. Министрлікке вакцинаның бір дозасын ғана салдырғандарды егілгендердің тізіміне қосуды қою керек. Как врач я знаю. Дәрігер ретінде айтарым, екі дозаны қабылдаған адам ғана вакцинацияланған болып саналады. Мұны кез келген инфекционист растап берет. Сондықтан жыл соңына дейін 6 миллион адам вакцинацияланады дегенге сене алмаймыз. Өйткені қос компонентті қабылдағандар 3 айда 400 мыңнан енді асып жатыр. Бұл егілуге жататын контингенттің 4%. Ваши дипломы посмотришь, вы там все организаторы здравоохранения, еще кто-то. Так организуйте хотя бы вакцинацию. Депутаттардың ашуын тудырған бұл ғана емес, спутник екпесінің екі дозасын қабылдау аралығын ұзартқан бас санитар Қиясовтың соңғы қаулысына сын қарша борады. Даже здесь Минздрав отличился. Алдымен министрлік 21 күндік интервалды сақтауға шақырды. Бірақ өткен аптада бас санитар қолын бірақ сілтеп, екінші дозаны 90 күннен кейінде алуға болады деді. Кешіріңіздер, бірақ 21 күн мен 90 күн бұл әртүрлі сандар. Бұған қарамастан министрліктің шенеуніктері жұмысын дұрыс атқармаса да, өздеріне 15 миллионнан сыйақы жасып берген. Ал Жамбыл облысында салынып жатқан вакцина зауытына былтыр 5 миллиард 300 миллион бөлінген еді. Биыл үкімет тағы 1 миллиард 600 миллион сұрап отыр. Ең қызығы зауыт құрылысына бірнеше меморган бірден жауапты. Білім министрлігі, денсаулық сақтау министрлігі және Жамбыл облысының әкімдігі. Бірақ сұрау кімнен болады дегенде бәрі бір-біріне сілтеді. В качестве заказчика отвечает Жамбылская область. Тұтастай алғанда Жамбыл облысының әкімдігі тапсырыс беруші ретінде жауап береді. Бірақ біз әрине бақылап отырмыз, себебі ақша біз арқылы өтеді. Десе де заңды түрде ұйымдастырушы әрі орындаушы Жамбыл облысының әкімдігі болып табылады. С кого спрашивать-то, если вот мы 1,6 миллиардов сейчас дополнительно еще даем? С кого потом спросить? Зауыт уақытылы тапсырылмаса, сапасыз салынса, сұрауы ақыры тұтас үкіметтен болатын болды. Қазбақты шығаруы тиіс өндіріс ошағының құрылысы онсыз да созылып кеткен еді. Соңғы деректер бойынша жылына 60 миллион доза шығаратын кешен 2021-дің аяғында іске қосылуы тиіс. Саят Ермек, Атамекен Бизнес.